Бүгін таңда ақсақал жоқ дейміз. Сол ауылдың берекесі кетеді дейді. Бүгіннен бастап оның құйрығын кесу керек. Сындыру керек, әр нәрсені ойлау керек. Айына бір кітаптан алыңдаршы. Кемеліне жеткен, ақылы толысқан, әр нәрсені дұрыс шешім қабылдай білетін, рухани түрде дамыған, даналықтың үлкен өнегесіне жеткен тұлғаны айтамыз. Бізде бүгінгі қазақта парасат деген сөзді көркем мінез деп жүр. Ол көркем мінезбен шатастыруға болмайды, ол бөлек ұғым. Жалпы парасат пайым деп айтамыз кейде. Пайым деген сөзді қосу, ол көзқарас, жалпы терең түсінік деген нәрсе. Жалпы парасатты адам деген кім деген кезде, ол әр нәрсенің шешімін ақ қарасын ажырата білетін терең түсініктегі тұлға деп айта аламыз. Дамыған заманда адамның жақсылықтан гөрі жамандыққа бұрып кетіп жататын нәрселер өте көп, қызықтыратын дүние болсын, басқа болсын. Сондықтан адам баласы ең бірінші өзі тектіліктің тарасына салып, әр нәрсені ойлау керек. Және сол жерде парасаттылықтың ұғымы осы жерде сіздің оң жағыңызға басым берген кезде, сіз кез келген нәрсені жақсы жағына шеше аласыз. Ал егер сіздің парасаттылығыңыз болмаса, оны әлбетте сіз орынасыз. Кейде неге бізде бүгін таңда ақсақал жоқ дейміз? Өйткені сол парасат пайымы, парасаттылығы терең болмағандықтан, түсінігі таяз болғандықтан біз бүгін таңда осы қоғамда ақсақалға мұқтажбыз. Ауыл ақсақалдары шала болса, жігіттері алтауыз ала болса, әдесе мәдейтін жасыл көңілі жақсы кісі сен десе, сол ауылдың берекесі кетеді дейді. Кезінде Қани Мұратбаев ағамыз бір ауылға келсе, екі кішкентай бала ұрлық жасап, жаңағы бір нанды бөліп жеп отырады, ұрлықпен келген. Сонда екі баланы қолынан жетектеп, ата-анасы қайтыс болған екі жас баланы барып, Әлихан Бөкейханға барады ғой. Сонда Әлихан Бөкейхан сол екі баланың болашақта үлкен ғалым болуына себепкер болған екен. Ауылда аты шыққан бұзықтықпен, тентектікпен адам болмайды деген екі баланы бірақ сөзімен Әлихан Бөкейхан, мен сенің көзіңнен от көріп тұрмын шырағым, сен үлкен осындай ғалым боласың деп арқасынан сипап, әлгі баланың үлкен ғалым болуына себепкер болған. Сондықтан жалпы айтқан кезде біз болашақта осы сыбайлас жемқорлық, жемқор адамдар қоғамда болмас үшін бүгіннен бастап оның құйрығын кесу керек, ортасынан бөлу керек. Ол үшін мына келе жатқан ұрпағымызды жақсылыққа тәрбиелеуіміз керек. Ол үшін бағана ұстаздарды арнайы қосымша оқу курстарынан өткізе отырып, оларды иманды, парасатты, дана адамды тәрбиелеп шығаруымыз керек. Кез келген жеңістің артында ең бірінші Алланың сәттілігі, екінші сіздің жақсы ниетіңіз, үшінші еңбек, еңбек, еңбек. Мәселен, мен өз басымды алатын болсақ, мәселен, аптасына 3 рет жаттығу жасаған болса, мен қатар спортшылар, мен аптасына 13 рет жаттығу жасадым. Таңертең олар 2 сағат жаттықса, мен 4 сағат жаттықтым. Кешке олар 2 сағат жаттықса, мен 3 сағат жаттықтым. Жалпы сол еңбектің арқасында ғана озуға болады екен. Сондықтан мен жеңіске жету үшін ең бірінші өзінің нәпсіңді жеңу керек, екінші мына өзінің жалқаулығын сындыру керек, үшінші сол өзіңнің нәтиже шығаратын жеріңде, мәселен спорт залы, білім ғылымның айналасына жүру керек. Сол кезде нәтиже болады. Бірінші имандылық, екінші парасаттылық болсын, жақсы мен жаманды саралайды, үшінші бағанағы қасыңызда жақсылыққа бастайтын досыңыз немесе ұстазыңыз болу керек. Төртінші, ата-анаға деген құрмет. Оларды жерге қаратпайтындай, ата-анасының үмітін ақтайтындай азамат болуың керек қой. Бесінші, көркем мінезді. Өйткені көркем мінезді болған кезде сіз қоғамда кез келген жерде орныңыз болады. Сізді құрметтейтін болады. Сіз биязы, күліп сөйлейсіз, ешкімге жамандық ойламайсыз, ешкімді жамандамайсыз, отырып алып жаңағы аузыңыздан былапыт сөз шықпайды деген сияқты. Одан кейін жастар көп оқу керек, міндетті түрде оқу керек. Білім Инстаграмда немесе WhatsApp-та немесе бағанаға YouTube-та емес, білім кітапта. Мен үнемі айтатыным жастарға, ей айналайындар, 2000 теңгеге бар мана Американың келген тауықтарын жеп жатсыңдар ғой. Айына бір кітаптан алыңдаршы, жақсы кітап, мен списігін шығарып берейін тізімін, мынандай кітап ал деп. Сонда жылына сізде
12 kitap болады. Бір кітап бір бет оқсаң да, оқы да тоқы. Мұнда не айтқан Бұқар жырау? Бауыржан момышұлы не айтқан мұнда деген сияқты және жазып ал. Өйткені бағанаға Тұрмағамбет айтады екен ғой, ойыңды тұсаулап отыр шырағым деп. Өйткені адамның басына кейде бір ұйықтап жатқан кезде керемет ойлар келеді. Керемет жаңағы бір өлеңдер келуі мүмкін, мысалы жақсы бір мақсаттар келуі мүмкін. Сол кезде таңертең бұны істеймін дейсің да мұтып қаласың. Сонда ойды тұсаулап отыр, оқығаныңды жазып отыратын болсаңыз, ол сіздің болашағыңыз үшін де үлкен қару болады екен. Сондықтан жалпы айтқан кезде жастарға тек қана білім керек, иман керек, парасаттылық керек, ақыл керек, көркемдік керек.